айтуымыз керек халыққа, біз сендердің сұрақтарыңа жауап беруші емеспіз. Біз сендердің, мінекей, осы мейлі сен дінші бол, мейлі сен 20-30 рет сен қажыға бар, қажы бол, бірақ сендерге жан арқылы өздерің Құдайдан сол әрбір сауалдарыңа жауап алуларың керек. Сол жауап алуға, қалай сауалдарыңа жауап, сұрақтарыңа жауап алуды біз үйретушіміз. Сонан кейінгі, әрине бұл енді қазіргі жағдайда осындай дәрежеге жеткеннен кейін Алла Тағаланың берген бұл нығметі ғой. Көп хикметтерді мына сендерге көрсете бермейді. Ол міндет, өйткені ол кезде исламның бірлігі жоғалады. Әр адамға сол намаздың хикметін көрсете берсе, өз дәрежесінде. Әр адамға мысалы сол киімнің хикметін көрсете берсе, онда ол исламның бірлігі жоғалады. Өйткені кім көш бастап, соны алды меңгеріп, соның сынағынан өтті ме, солар сол хикметтерін өтетті, солар енді сол хикметті қалай меңгеруді үйретуші болу керек. Солардың айтқан арқылы сен сол хикметті меңгеруің керек. Мұндай жағдайда енді қазір мазхабшылар одырға имамдарына, біз осындай дейді, Алланың хикметіне, жәннетіне жалғандық дейді да, сондықтан олар енді үйретсін. Намаздың хикметін үйретсін, киімнің хикметін үйретсін, бас киімнің хикметін үйретсін, дәреттің хикметін үйретсін, осы оразаның хикметін айтсын, мінекей, мынандай хикмет болады оразада деп, үйретсін айтсын. Оған солай жетеді, ол егерде соны үйрете алмады ма, онда ол хикметін жоқ деген сөз. Айттың хикметін айтсын. Әрбір біздің күнделікті болыватқан болмысына бізге түсінбейтін, ақылымыз жетпейтін нәрселердің бәрінде Алланың білімі хикмет тұр. Сол хикметін үйретуші болсын. Сол сияқты тарихатшылар да солай болсын. Неге? Ал енді мына қажыға бардым дейді ма? Енді қажыға барып, қарапайым осыны Құранның кітабының хикметтерін білмейтін болса, ол қандай қажы? Әрбір аяттың хикметі бар. Міне, Яссауимыз неге жазып кетті? Төртін. Әрбір аяттың хикметі. Енді кем дегенде білмеймін мен қаншада. 100 ба, әлде 1000 ба аяттың хикметіне жолықтым. Бірақ барлық аяттың хикметіне мен жолығу мүмкін емес, өйткені ол Құран қиямет қайымға дейін арналған. Сондықтан оның ішінде әлі бізге жасырын тұрған, әлі құпиясы ашылмаған аяттар көп. Сондықтан міне сол сондықтан мен Құранды мен білем деп айта алмаймын. Құранды мен айтам, хикметін көрген аяттарды ғана білемін. Соны ғана айтып жүрмін. Ал енді менімен таласып осын Құран сен білмей, масқапшылар біледі дедім де, оған да келсек, олар енді сол әр аяттың хикметін онда жазсын, шығармашылық болсын, көшіріп алып, пәлен әуле былай айтты, былай айтты дегенбіз, қазір біз қазір жазылып отыр ғой ата жолында. Зікіріміз бар. 282 санды зікіріміз бар. Мінекей. Онда бүкіл адамның өрісін, көлеңкесі, қылығын, мінезі, жан, жын, бәрін күтінің соны хикметі тұр. Қалай жалғаның хикметі тұр мінекей. Бұны үшінші кітап енді шығады Құдай қаласа. Олдан. Сонымен бірге Құранның 7 үнін қалай меңгеру, 7 кітап негізінде, қазір 33 кітаптар бұрын негізінде бұлай ақпараттар түсті, 15 кітап негізінде жазылды, 49 кітап болып жазылады. Міне, бұл біздің кітабымыз. Ата жолының, егерде секта дейтін болса, ол дін емес дейтін болса, біздің кітабымыз бар. Бұл жерде кітап арқылы салыстырайық. Құран бәрімізге ортақ, пайғамбарымыздың сүннеттері бәрімізге ортақ. Енді тағы мынандай бар. Көбісі мен жағамнан алып, мына кісі дін білмейді, бұл деп сөйтеді да, олай болатын болса, сол жастардың онда орындаған намаз артық болу керек та. Өзің орындаған амалы артық болса, онда мен рұқсат берер едім де. Амал артық болу керек. Мойындайсыз. Өзім мойындаймын. Жарайды, оның амалы. Сондықтан мен қазір мазхабтарды сынап жүретін болсам, мен 8 уақыт намаз оқимын. 5 емес, 8. Міндетті түрде қанша жылдан бері 8 уақытын орындаймын. Егер де менің намазым артық болатын болса, мазхабшылардан, олай тұр, олар құдірет намазда деп отыр ғой. 5 уақытта болса, мен 8 уақытымын. Демек, намазда құдірет болатын болса, сыйлауға лайық болатын болса, онда сол мазхабшылар сынап жүргендер, онда мен намазым сыйласын. Егер де мен 8 уақыт намазым сыйламай, мен боқтап отсам, онда Құдай атты деген сол досым. Мінекей, намаз деген құдірет қой олда. Мен 8 уақыт оқимын. Сол сияқты кім мына оразаны сыйлайтын болса, жұрт сендер 30 күн ұстасаңдар, 29 күн ұстасаңдар, мен жылына міндетті түрде кем дегенде бір 200 күндей ораза ұстаймын. Оразам сыйлаңдар онда.
Солай болу керек қой. Сен сонан азыр, сонан кейін сына мені. Мынауың дұрыс емес. Егер де Құранды сол сен көп оқыдың, мен бәрін дейтін болсам, мен барлық жұмыстың бәрін қойып, оған дейін техникумды оқығанмын, институт оқығанмын, партаны көргенмін, осы қаншама түрлі тоғыз түрлі өнерді меңгергенмін, бала шағаны өсірген, сөйтіп жүріп мен бәрін жинап Аллаға тапсырымды, балдар енді өздерін күн көреді деп, 8 жыл мен кәдімгі институтқа да барғанда, ол демалыс күндері демаласың ғой, мен демалыс күн болған жоқ, 8 жыл мен отырып, 4 немерені қалай өскенін байқамай қалдым да. Ана диск әкеп қояды, өсіп кетеді, қайтсам біразға әкеп қалды да. Сөйтіп бесікті тербетіп отырып, мен 8 жыл Құранды оқығанмын. Ондай болса, сендер 10 жыл сөйтіп оқыңдар да, сонан кейін сынаңдар. Адам өзі амалмен артық болу керек та. Біз сөзімізбен, тілімізбен емес, біз істеген амалымызбен артық болайық. Егер де шынымен осы қазіргілер сол сендер мені дұрыс емес дейтін болсаңдар, мына мүкіл осы бұлық дінді азғырды дейтін болсаңдар, олай болса, осы қаншама жылдан бері жындықханадан да осы адамдар әдейі алдырып тұрып, осы ағылды да пенде ғой осын көректеп, қаншама өлет деген адамдарды біз соңынан түсіп жүріп, әйтеуір Құдайдың соған шипасын жалғауға біз мүмкіндік болды. Қазірдің өзінде бірде күн тоқтатқан жоқ, жаңағын осы қаншама жыл. Осында жұрттың қуатын алып, соны жағуды меңгеріп, жұртты жағу, қаншама адамдар айтып жеңілдеп жатыр, қаншама ажырасқандар қосылып жатыр, әдек бұқпағандар тіріліп жатыр. Осындай жағдай, сендер сол амалды жасап жүріп, сонда айтыңдар да. Солай болу керек қой. Сендер амалды соны орындаңдар мінекей. Ол қамшыны көріп олар қошып жатыр. Ал енді өзіңде амал жоқ болатын болса, өзіңде намазың кең болса, оқыған Құраның кең болса, сөйтіп отырып айтады, сіз тәкәппарсыз, мен сіздің қасыңызға келейін деп едім дейді. Мен айтамын, айналайын, сен әуелі топқа, сен өзіңе халыққа көрсетсей кім екеніңді. Мен 11 рет қажыға бардым дейді. Сен 30 рет қажыға бар мейлі. Бірақ 30 адамды сен түзелмейтін болсаң, оның қажылығынан не пайда ол? Айтшы, сенің қажылығыңнан оқыған, менің дегенім, мен қазіргі бар осы оқыған намазым, ұстанған оразам, оқыған кітабым, осылардың бәрі не үшін? Мына осында келген бір адамда болса, қамшымен соның арамын, арам қуаттарын алып, соның ата бабасының бере алмай тұрған қуатын мен арқылы өткізіп, міне сол үшін ғана, міне бір ақ амалыма деп тіреп тұр да, сол үшін мінекей соған пида мінекей. Қалғандарының бәрі ол өзім үшін мінекей. Сол үшін Алла тағала мен сол үшін Алла тағала маған осындай мүмкіндік беріп. Сондықтан қазіргі жағдайда ата жолы туралы қазір енді қайттан көтеріле бастады, қайттан осы қарсылықтар пайда бола бастады. Бірақ қанша дегенмен де сол айтады, сіздердің ана аққу сұңқарларыңыз өйтті бүйтті дейді. Аққу сұңқар дегенді біз бір жақтан бір сатып алған жоқпыз. Я бір оны бір жерден барып қорғап алған жоқпыз. Аққу сұңқардың сол кешеде жүр, көшеде жүрген кешегі. Кешегі сол базарда жүрген, кешегі анау тұрған жетім жесір баққан бұны, осы қиындық көрген, кешегі сол анау тұрған кедей болған кеше, кешегі анау қой баққан, солар ғой мінекей. Олар да өздерің сияқты адамдар ғой мінекей. Олар Алланы ізденді, сол сөйтіп жүріп, әйтеуір білгенше халыққа солар сауап жасады ғой. Ең болмағанда Құранды дәретті үйретті ол солар. Осы қаншама адамдар намазыңын солық атау жолында, ауылдардан бүкілін бәрі жоғалып кеткенде мешіт жоқ, басқа жоқ, бірақ атау жолы осы аққу сұңқар болып барды ғой, мейлі қандай болды, дұрыс айтпаған шығар, басқа жаған, бірақ әйтеуір Құдай туралы ілімді үйретті ғой. Құдай туралы дәретпен жүруді, киім киюді, зираттауды, ата дәстүрін үйретті ғой. Сөйтіп жүріп олар енді аққу сұңқар, мүмкін қазір ол дұрыс емес шығар, мүмкін қазір ол неге келмейтін шығар қазіргі заманға, бірақ сенің кім тиіп қойды соны үйренуге, соны меңгеруге саған кім тиіп қойды? Енді өзің меңгермей отырып сенің анау аққу сұңқарың ол неге өйтпейді бүйтпейді деген осылардың бәрі міне ібілістің ұрпағы шайтан жамағаты болады. Сондықтан ағайындар, бұл қазіргі айналып келгенде бұл берген нәрсе қазақтың бәріне, біздің анау елбасымыздан бастап төменгі қойшыға дейін, балаға дейін бұл Құдайдың патшалығында бізге өмір сүруге, бізді әлемге өзімізді танытуға, қазақ деген тілінің құдіретін көрсетуге, қазақ
қазақ деген халықтың осының кезінде тұрған салт дәстүрін, өзін қайраттылығын, бұл қазақ деген халқы жан өндіруші халық екен, қазақ деген халық әлемге осы қуат беруші, әлемнің түп қазығы екенін көрсетуге Алла Тағала бізге осыны бәрімізге берді. Сондықтан бұл бәріміздің ортақ сыйымыз ғой. Соны сен меңгере алмағаныңа, сен соны өзің меңгермегеніңе көрелместік, іштарлық жасап, мынандай әңгімелер айтып, бірін-бірін боқтап отыру деген, енді бұлардың бәрінің жазасы беріледі. Өткен жылы айтқанда мүмкін аман қалған шығарсың. Осыдан 10 жыл бұрын айтқанда аман қалған шығарсың. Бірақ Алла Тағала айтқан, кімді жаза беретін болсам, бар есікті ашып қоямын деген, енді солардың бәрі көбісі жазаланады, қияметтің сынына түседі, азап көреді. Онан бірақ ешқандай да біздің жеріміз кеңіп, біздің бір жағдайымыз жақсарып кетпейді. Айналып келгенде біздің жанымыз, мінекей жан деген нәрсе тұтас. Біздің жанымыз сендер арқылы жоғалатын болса, қазақтың осы несібесі кемейді. Өйткені ол да Алланың бір есептеп берген нәрсе. Біздің осы мына жанымыз, әйелдеріміз Қытайға қазақ кетіп жатқаннан, бұдан ешкімнің жағдайы дұрысталмайды. Сол ананың жанымыз, сол нәсіліміз, сол айналып келгенде шашылып жатыр жан жаққа. Біздің Алланың берген бұл сыйы ғой бізге. Бізге Алланың берген сол мүлкі ғой. Соны біз жоғалтпауға, қалайда қазақ болуға біз бір-бірімізге мына іштарлықтан көмектесу керек, бір-бірімізге жәрдем беру керек. Сонан кейін қазір мына ел билеушінің туралы біраз айтылып жатыр енді. Басқа тақырыпқа. Не айтайын?